Ұзақ қылып түсірші дейді. Құдай қаласа, иә. Бұрындары андай 15-17 минут қылып түсіретін едік. Биыл енді кішкене асып түсіреміз. От души жатып алып көріп. Ай, қалай, қарындасым айналайын? Жатып қалып па едіңдер? Иә, жатып қалып едік. Қалайсыздар? Өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, Аллаға шүкір. Так. Не істеп жатсыздар? Ұйықтайын деп жатқанмын, сол сізге қосылып. Так. Надира. Ау. Надира қайда? Надираны білмеймін мен. Надираны, бұл менің әжем, қарындасым ғой. Шли, Надираны не істеп жүргенін білмеймін. Маған екінші рет қосылып жатсыз уже. Бала ғой, алдында ғана мамасымен кіретін бала ғой, сол бала. Ой, өтірік соғады, әпке. Мен сіздің қызыңызбен жүріп жүргенмін. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, әпке? Қалай, мама деп айта берейін. Жаңа қызыңызбен 2 ай болды, әпке, сөйлесіп жүргенімізге. Маған Иә, айта бер. Ей, мен енеммен таныстырса, қазірден бастап жақсы қарым қатынаста бола берейін десем, қойшы, мен ұяламын дейді ғой жаңа. Күйеу бала болса, әпке, күйеу балаларыңыз болса, ішпеймін. Молодец, әдемі екенсіз, күштісіз. Ішпеймін, бірақ ішсем, қуамын, әпке. Так что ертең қайын жұрт деп сіздердің үйлеріңізге баратын кезде маған 100 грамм құймаңыздар, мен сразу қуып кетемін, әпке. Дұрыс, дұрыс, ішпеген дұрыс. Есіміңіз кім сіздің? Ютубта жүреміз ғой, ана кісілер сол. А, Есімім Айткүл. Есіміңіз Айгүл ма? Иә. Ой, мама, өте әдемі екенсіз. Қазақта бір жақсы сөз бар ғана, анасын көріп қызын ал деген. Көріп отырмын, өте әдемі екенсіз. Құдай қаласа, Рахмет. осы бір екі күнде барамын, әпке, жаңа сырға салуға дайындалыңыздар. Есік ашық. Күтеміз. Аха, ертерек ұйқы, жаңа Фирканға барып, продуктілеріңізді алып, манты пісіріп қойыңыздаршы. Дұрыс, дұрыс. Мантыны мен де жақсы көремін ғой, онда екеуміздің тамағымыз бір болды ғой. Бірақ мантыны үстіне подливпен бір күшті қылып істейтініңіз бар еді ғой, ана пияздар қосып, сөйтіп істесеңіз. Иә, дұрыс. Отырмын да. Морковь. Не ұстамағансыздар? Жоқ, өзіміз жай. Жаңа сериал қарап болды. А, күшті, күшті, бақытты болыңыз. Мәссаған. Рахмет. Әумин, рахмет. Сіздерге де. Аман болыңыз, өте әдемі екенсіз, аман болыңыз. Болады. Қызыңыз да сіз сияқты үлкен азаматша болсын, әпке. Сіз үшін ақ таяқ қояйын. Рахмет. Әумин, рахмет Жарайды. сізге. Сау болыңыз. Мен ойламаған кетіп қаламын. Иә. Ақкөл. Алдында да бір қыз ғой. Соленый огурцы болса, сажып жібересіздер ма? Мынаның құр өзі біртүрлі екен. Ойнай. Рахмет сізге қосқаныңызға. Танысқаныма қуаныштымын, давайте. Жақсы, пока, рахмет, сау болыңыз. Танысқаныма қуаныштымын, пока, давайте деген не мынау сонда? Наоборот емес па? Танысқаныма қуаныштымын, давайте ғой негізі. Мен танысқаныма қуаныштымын, давайте. Ужас просто, қайын жұрттың көбінше ыңғайсызданады екенсің, иә, оңай емес, иә.